Көктем туып, көк шыққан шақ. Сол жылы диқандар Бидайкөл жаққа егін салды. Таңның атысы, күннің батысы. Егінші үшін қарбалас кезең көктемнің бір күні болса да жылға азық. Құлаштай кетпен сілтеген диқанның қимылын қосқа қара болсын деп ерітіп келген ұлы Нұрланның даусы бөлді. Көке, анан қара. Баласы төбе түсті нұсқап тұр. Қараса, жусан жапқан төбенің етегінде жаңа туған аппақ құлынды жалап бір бие тұр. Әлде түнде туды ма жарықтық? Жүзіктің көзінен өтердей сүп-сүйкімді ақ құлын аяғын әнтек-әнтек басады да, шатқаяқтап барып жата кетеді. Қайта тұрады, қайта құлайды. Қызық. Сонан құлынын ерткен боз бие сол құм төбені бірер күн мекен етті. Жануар жылқыдан өткен мүсінді тұяқты бар ма? Жанары мөп-мөлдір. Тұңғиығынан көк аспан көрінеді. Әкелі балалы екеудің бұл сұлулық көрмесіне айналды. Таңертең тұрысымен бір сәт жанына жақындау барып қызықтайды екеуі. Бір түні шырт ұйқыда жатқан диқанды шұрқыраған дауыс оятты. Шегін тартқан сырдың жынды желі өзінше өзеуреп тұр екен. Ары-бері тың тыңдаған оның құлағына ары қарай ештеңе шалына қоймады. Күндізгі күйбең тірліктен қалжыраған ол ұлының ашық қалған көрпесін қымтап жастыққа басын қайта қойды. Ертеңгісін ерте тұрған диқан дауыстың тегін еместігіне көзі жетті. Анадай жерде ақ құлын қанға бөгіп жатыр. Ілгері басқан аяғы құрғыр кері кетіп, қасына әзер келді. Көк бие жоқ. Маңайдың бәрі топырлаған, жым баттасқан із. Құм төбенің астаң-кестеңі шыққан. Бейбақ бие түнімен құлынын торуылдаған жыртқыштармен аяусыз арпалысқан. Оның көрінісі құм бетінде сайрап жатыр. Жер тарпыған ойдым-ойдым тұяқ іздері, ойқастан опырылған жусан түбірлерінің жүн-жүні шығып жатыр. Не болғанда да өжет биенің таң алдында қалғып кеткен қасқағым сәтін дөп басқан қандыауыздар қапысын тауып ақ құлынның ажалына жетіпті қорқаулар. Жүрегі қан жылаған диқан әлем тапырық күй кешті. Көзі жасаурап, екі иығы жүнжіп, қос жаққа қарады. Сөйтсе, ұлы да сыртқа шығып, бұл көрініске қарап қапты, аңтарылып. Көйлегінің жеңімен көз жасын сүртіп, өксіктен ықылық атып тұр екен. Ол да жанына барған көкесін құшақтап, өкіріп жіберді. Кейін олар көрші ауылдың диқандарынан естіді. Бір боз биені пойыз басып кетіпті. Қос түбіндегі сол құм төбе осы оқиғадан соң әкелі балалы диқанға бір түрлі суық көрінді. Жаз өтіп болмады. Оның ақшағыл құмдары күрең тартып, жусанды баурайы сұрқайланып сұрықсыз көрінді. Мойылдай көзі жәудіреген ақ құлын оны еркелетіп, емірене жалаған боз бие жоқ. Жеткер Жүсіп.